Сәлем баршаңызға. Мен сіздермен бүгін өзімнің күнделікті тамағым сорпаны алдын ала қайнатып, пісіріп, дайындап, тоңазытқышқа салып қоятын әдісімді бөліскім келіп тұр. Менің арнама тіркеліп, мені қолдап, ұмытпаңыздар тіркеліп кетуді. Міне алдын ала сүйегімізді, сорпамызға сүйек міндетті түрде қажет. Сүйек, төс болсын. Қайнатамыз, тұз салып, көбігін алып тастаймыз. Бір дана пияз, сәбізімізді қоссақ болады. Сельдерей, яғни аскөк болса үйде, соны қоссаңыздар. Болгарский қоссаңыздар да болады, перец. Менде болмағандықтан 2 картоп қосуға болады. Мен қоспадым. Сондықтан қараңыздар, осылай әдемі, прозрачный, өте дәмді сорпа шығады. Осылай мен қайнатып қоямын, молдау қылып сорпаны. Өзім қалаған кезде алып сорпаны әзірлей беремін. Қыздар, осы сорпаның ішіндегі өшіргеннен кейін пиязды міндетті түрде алып тастаңыздар. Яғни сорпаның ішіне пиязды қалдырмаңыздар. Сәбіздеріңіз, картоптарыңыз қалса қала берсін. Етін контейнерге турап салып бөлек қойып қойыңыздар. Әрине үстіне бульон құйып қойып қойыңыздар. Сосын кез келген уақытта шамалап сорпаны алып, қалаған сорпаларыңызды, тамақтарыңызды, яғни дайындай беруге болады. Мен бүгін түскі асқа шәбіл сорпасын дайындағым келді. Мен алдымен шәбілді алып, мұздай су құямын дағыны. Үстіне бір шай қасық ас содасын сеуіп қойып қоямын. Бұлай жуымның себебі ас содасы шөптегі жаңағы базардан алып келеміз ғой, біздің көзімізге көрінбейтін шыбын-шіркей, шаң тозаңдардың бәрін жақсылап жууға көмегін тигізеді. Осылай жуылған шәбелімізді дайындап аламыз. Бұл тағамға 2 жұмыртқа қоссаңыздар болады. Үйде қандай жарма бар, соны алдын ала пісіріп, менде күріш болғандықтан күрішті қосуға тура келді. Күрішім әрі тез піседі. 2 ас қасық күрішті мен алдын ала суға пісіріп дайындап қойып қоямын. Картоп қажет болады. Картопты бульонның ішінде піскен картопты қолданамын. Ал енді бастаймыз. Ыдысымызға өзімізге қажетті сорпамызды құйып аламыз дағыны. Астын қоямыз оттың. Оттың астын қойғаннан кейін қалған заттарымызға кірісеміз. Жұмыртқамызды жақсылап араластырып аламыз. Күрішіміз дайын, бізде пісіп тұр. Сорпаның ішіндегі картоптың жартысы ғана қажет болады. Көп картоп қосудың қажеті жоқ. Етті өздеріңіз қалағанша қоссаңыздар болады. Сорпа дайын болғаннан кейін жармамызды аламыз. Күрішті алып, сорпамызға салдық. Пісіп тұрған күріш, қыздар. Осылай араластырамыз. Жақсылап араластыра отырып, қараңыздар, сорпа қандай прозрачный. Бетінде шариктерін көріп тұрсыздар ма? Домалақ-домалақ, дара-дара болып тұр. Өте әдемі, тәтті сорпа шығады. Міне, дайын тұрған картопымызды да салдық. Бір қайнатып, сорпамызды араластыра отырып, ары қарай шәбелімізді саламыз. Шәбелімізді шетінен араластыра отырып саламыз. Міне қайнап жатыр сорпамыз жаймен. Алдағы уақытта сіздермен бөлісетін боламын. Шәбелдің пайдасын, біздің денсаулығымызға өте жақсы пайдасы бар шәбелдің. Алдағы уақытта сіздермен бөлісемін. Шәбелдің пайдасы, қызанақтың пайдасы,
қызанақ, яғни қызылша дегенім ғой, қызылша. Алдағы уақытта осы сорпамен қызылша сорпасын дайындауды көрсетеміз сіздерге. Ол да өте жеңіл сорпаның түрі болып есептеледі. Ары қарай кеттік. Шәбелімізді салғаннан кейін араластырып дайындап қойған жұмыртқамызды саламыз дағыны. Астын баяу қозғап отырып, міне дайын болды біздің сорпамыз. Қараңыздар, сіздерге де кеңес беремін, өте жеңіл, дәмді сорпа болып шығады. Астарыңыз дәмді болсын, міндетті түрде жасап көрулеріңізге кеңес беремін.